Жамбыл облысында жыл басынан бері 1800-ден аса отбасылық зорлық-зомбылық дерегі тіркелді. Полицейлер жарына қол жұмсаған 200-ден аса адамды тұтқындап, қалғандарын әкімшілік жауапкершілікке тартты. Мамандардың сөзінше көбіне күйеуінен жәбір көрген әйелдер шағымданады. Ал балалары жер, басартауы болмаған келіншектер әлеуметтік көмек көрсету орталығына жүгінеді. Орталық 51 орынға арналған. Онда медициналық, психологиялық, құқықтық, тұрмыстық және әлеуметтік еңбек сынды 8 түрлі қызмет көрсетіледі. Мамандар қызмет алушының балаларын балабақшаға, мектеп жасындағы оқушыларды ағарту ошағына орналастырады. Қазір мекемеде 7 әйел мен олардан кәмелет жасына толмаған 22 баласына көмек көрсетіліп жатыр. Анаға тағзым отбасын қолдау орталығының курстарына жазып, соны бітіртіп, қолына мүмкіндігі жететіндей бір мамандық алып беруге жағдай жасаймыз. Көбісі жанұяларына қайтып қосылып жатады, ал енді жаңаға неке бұзу орын алған жағдайда ол кісілерді міндетті түрде пәтер кезегіне қоямыз, болмаса жалдамалы пәтерлерге шығып кетіп жатады.